Баспасөз беттерінде алдын ала жарияланғанмен кездесуге келген адам көп болған жоқ. Мәселен, бір сағаттың ішінде сарапшылардың көмегіне тек бір тұрғын жүгінді. Әйтеке би ауданы Әйке ауылында тұратын Ораз Мағамбет Тұңғатаров ағасымен бірге шаруа қожалығын кеңейту үшін даму қорынан несие алмақшы. Несие бізге мына егін шаруашылығын сосын мал ұстауға бас саламыз дейміз, соған сосын егіннің жаңағы обработкасы бар, жер бар, келесі посевке жатыр, посевке дайындық керек. Таланды шаруа қожалығының 1000 гектар егістік алқабы, 400 гектар шабындығы бар. Қожалық иесі енді Монғолиядан бірнеше басшылыққа сатып алып, мал шаруашылығын өрістетпек. Кәсіпкерлер палатасының сарапшысы Асқар Көпесов шаруаларға көмек қаржының еш кедергісіз берілу керектігін айтты. Это реально, так как у него есть залог. Бұл кісінің несие алуға толық мүмкіндігі бар. Өйткені қаладағы жылжымайтын мүлкін кепіл етіп қоя алады. Қаражат даму қорының банк арқылы беріледі. Несие сомасы әлі келісілген жоқ. Қазір келіссөздер жүргізіліп жатыр. Кәсіпкерлер палатасы құрылғалы екі айдың ішінде мамандарға кеңес сұрап, оннан астам адам жүгінген. Шағымдардың көпшілігі жер қатынастары, салық, мемлекеттік органдар жүйе жүргізетін тексерістер жайында. Сол шағымдарды біздер қарастырып, егер де бір заң бұзушылық әрекеттері болған жағдайда, біз облысының прокуратура органдары арқылы көмек көрсетеміз біздің кәсіпкерлерімізге. Гүлвира Сейтенова, Марат Ахажанов, Тәулік.